Сәлем барлықтарыңызға. Бұл видеода 2023-24 оқу жылында өткен аула олимпиадасы 10 сынып бірінші кезең 20-шы есепті шығарамыз. Бұл жерде 5-ке 5 кесте беріледі екен. Мына жерде жазылмай қалған, боялып кеткен сандардың қосындысын табу керек екен. Әр жолдағы және әр бағандағы 5 санның қосындысы 50-ге тең дейді. Сонда бізге табу керек А плюс Б плюс С плюс Д. Мыналар бір жолда тұр, мыналар бір бағанда тұр. Екеуін бөлек-бөлек тауып қосып жібереміз. Бірінші 5 санның қосындысы 50 болса, 4 сан тұрған жерден табуымыз керек. Мына жерден бастаймыз, мына жолдан. 19, 12, 5, 10 барлығын қосып шығамыз. 31, 36, 46 болды. 50-ден азайсақ, мына жерде 4 тұру керек екен. Сонда 5-еуін қосқан кезде 50 шығады. Енді мына жерде 10, 29, 33 болды. 50 болу үшін мына жерде 17 болады екен. Мына жерде 30, 44, 47, мына жерде 3 болса 50 болады екен. Енді мына жерде 14, 27, 37, мына жерде 13 болу керек екен. Енді А плюс Б-ні табуға болады мына жерден. А плюс Б тең болады. 50-ден азайтып жібереміз. Мына үшеуінің қосындысы 21, 34 азайтып жіберсек 16 болады. А плюс Б 16 болды. Қосамыз. Енді С плюс Д дайын тұр, мына үшеуі бар, 50-ден азайтып жібереміз, болды. 50-ден үшеуінің қосындысын азайтып жібереміз. 21, 13-ті қоссақ, тағы да 34 болады екен. Мына жерде 16 қосылған 16 тең 32 болды. Мына нұсқа дұрыс екен. Сонымен мына есеп шықты. Сау болыңыздар.